бай болудың жеті қағидасы. Герберт Кессон, батыстағы бизнесті ұйымдастыру мен жүргізудің аты аңызға мәшһүр маманы, журналист, жазушы. Көптеген елдерде оны қызметіне орай өнімділік эксперті деп атайды. Оның кеңестері көпшілікке түсінікті тілмен жазылған, бизнесті жеке сала бойынша емес, тұтас түсіндіре алған. Кессон кеңестері кәсіпкерлер үшін де, бизнес маңайында жүрген маман еместер үшін де бірдей пайдалы. Бір қағида. Білетін затыңды ғана сатып ал. Білетін затыңды ғана сатып ал. Егер сен саудагер болсаң, ақшаңды саған тауар сататын ең жақсы компанияға ғана қос. Егер темір жолшы болсаң, ісін ақылмен жүргізіп жатқан жерге қос. Егер құрылысшы болсаң, жер сатып ал. Саяхатшы болсаң, кемеден ертерек орын ал. Сауда мен коммерция исі мұрныңа бармайтын зиялы болсаң, мемлекеттік бағалы қағаздар сатып ал. Қасыңдағы бизнеспен айналыс. Ақшаңды өз қалаңдағы затқа жұмса. Қолмен ұстап, көзбен көріп сатып ал. Алыстағы алқаптың бәрі көгілдір. Әуелі өзің тұратын үйді сатып ал. Содан кейін көрші үйді сатып ал. Үй иесі болып жиған тәжірибең сені сағымға алданудан құтқарады. Егер мүмкін болса, өзің білетін бизнеске ақша жұмса. Өзің білетін іс сені ешкім оңайлықпен алдай алмайтын іс. Ақшаңды жұмсарда аңғал болма. Ақкөңіл сенгіш болма. Көзсіз болу қауіпті. Қаржы әлемінде одан бетер қауіпті. Өзің білетін бизнес, өз ақшаңмен өзің айналысу деген сөз. Адамда ақша пайда болса, оған көп кісі шынын айтпайтын болады. Адам ақшалы болды дегенше, кім көрінген сол ақшаны құртуға бар күшін салады. Әр адамның ақшасы қауіпті жағдайда. Сондықтан ақшаны табудан сақтау қиынырақ. Сондықтан бірінші ереже байқампаз бол. Білетін затыңды ғана сатып ал. Екінші қағида. Қайта сатуға болатынды ғана сатып ал. Сатуға болмайтын затқа әуреленбе, екінші қағида осындай. Мұның маңызын белгілі бизнесменнің бәрі айтады. Мұны ұмытқан талай бизнесмен ыңғайсыз жағдайға тап болған. Осы себептен мыңдаған адам жиған ақшасын жоғалтқан. Бай болғаныңша өзіңе ұнағаны үшін алудан тыйыл. Әр сатып алушы әуелгіде осылай қателеседі. Зат сатып аларда былай де, бағасын көтерсем жұрт мұны алар ма екен? Қажет деп тапсаң батыл сатып ала бер. Ереже өмірде қалай жүзеге асып жатқанын көргің келсе базарға бар да бағалардың өзгерісіне қара. Ақшаң тасып бара жатса, тез, шығынсыз қайта сатуға болатын нәрсені сатып ал. Үшінші қағида. Өз пайдаңнан айырылма. Әттең мынаны кезінде сатпағаным ай деген өкінішті жиі естіп жүрміз. Өзің де айтқан боларсың. Ақылды адамдар сатуға болатын кезде бәрін сатады. Көпшілік ақымақтар не болса соны сатып алады. Көпшілік баға жоғары кезде де сатып ала береді. Олар бәрі сатып алып жатыр ғой дейді. Ештеңе сатпай, алмай қатып қалатын адамдар да бар. Егер олар ақылды болса, соңғы инесіне дейін сатып жіберіп, ретті тұсында соның жарты ақшасына мол зат алар еді. Бизнесте басты нәрсе процесс емес, пайда. Менің бір досым, мен үнемі көп ақша табамын, бірақ жетпейді деп жазды. Бар мәселе осында. Жететін ақша табу үшін қысқа жолмен жүріп, пайда табудың бірде бір мүмкіндігін жібермеу керек. Мен 200 мыңға сиыр сатып алып, жолда танысым 300 мыңға бер десе, ал деймін. Үйге көңілді, күн сәтті болды деп қайтамын. Тауарын қымбат бағаласа болғаны көп адам күдіктенеді. Біреу бағалап жатса, өзіме керек болар деп ойлайды. Бұл қате позиция. Уақытында дер кезінде пайда табуды ойла. Айына 300 мың тапқан, жылына 600 мың тапқаннан жақсы. Осы ақиқатты игергеннен қаржыгер боласың. Баға ауытқып тұрақсызданып тұрғанда икемділігінің арқасында ойланып, жоспарлап, мүмкіндік іздестіріп пайда табуды, ақша жасауды үйрен. Төртінші қағида. Зорлықпен сатып алушы болма. Біреу сенен қарыз сұраса жауабыңды үнемі ертеңге қалдыр. Бұл ереже сені көп ақша жоғалтудан сақтайды. Әлемде кім болсын, неге болсын сендіруге шебер адамдар көп. Барын сақтау әр адамға оңай түспейді. Қаржы әлемінде қорғанудан шабуыл мықты. Адамды аңғалдықтан сақтайтын заң жоқ. Қаржы әлеміндегі арсыздықта шек жоқ. Қалың орманда улы бүйі шаққан ағаштардың әлсіреп өлгендей, адамның бүйісі шаққанда қуатты бизнесменнің өзі құриды. Қаржы әлеміне кірдің бе, өзіңді өзің қорғау өнерін үйрен.
Сен зорлық, қысым сезгеннен ақ, өзіңе өзің салқын қанды түрде, ал мен не алам? Қалай аламын? Деп сұрауын қажет. Өзің қызыққан нәрсе ұялатын зат емес. Өз пайдаң міне негізге қазына байлық осы. Адамға меншіп біткеннен әсершілікті қою керек. Ол басын таза ұстағаны жөн. Ол барлық уақытта үйіне келіп, әйелімен ақылдасқаны дұрыс. Ақша мәселесінде еркекке қарағанда әйелдер әйтеуір күдікшілдеу келеді. Сене бермейді. Аспандағы тырнадан қолдағы торғайды артық санайды. Әйелдер ақша табуға да икемді, һәм ақша сақтауы да сенімді. Еркек тағдыр ойынның қызбалау қатысушысы, ал әйел жүлде алушысы. Сол себепті, ақша жұмсарда әрбір еркек әйелі немесе анасының ақылын алғаны дұрыс. Өз ісіңе өзің ақша жұмсап, өз ойыныңды ойнағанда жылдам бол, ақшаңнан айырылу туралы сөз болғанда жылдам бол. Ешқашан зорлық пен зат сатып алма, қарыз берме және ақшаңды жұмсама. Бесінші қағида. Баға түскенде сатып ал, баға өскенде сата біл. Көп адам туғаннан өлгенге дейін өзінше ештеңе істемей, көпшілікпен өтіп кетеді. Көппен тынышырақ деп ойлайды олар. Қаржыда көпшілік үнемі ұтылады. Мұны көп адам білмейді, білетіндер жасырады. Қаржы – саясат антонимі. Баға дауыс берумен белгіленбейді. Көпшіліктің пікірі қаржыға қажетсіз. Бірақ қоғамдық пікір бағаны бұзады. Саясатта көпке осыл ұтасың, қаржыда азға осыл ұтасың. Сауда өнерін ұғасың. Алушыдан сатушы көп кезде сатпа, кем табасың. Сатушыдан алушы көпте сатып алма, артық төлейсің. Бір миллионер маған, жаздық қалпақты қыста сатып ал деп еді. Баға барлық уақытта тұрақсыз. Көп адам қазіргі жағдай өзгермейді деп бүгінін ғана ойлайды. Қымбат қалып, арзанға сатып әуреленіп жүреді. Уайымшыл адамнан сатып ал. Ақжарқынға сат. Алтыншы қағида. Іске қосалатының шағана қарыз ал. Көп бизнесмен қарыздан қорқады. Өзінде барын ғана жұмсап сақтанады. Олар сауданың кең мұхитына өз ақшам деген кішкентай кемемен шығады да, жағадан ұзай алмай жүреді. Жағадан су астындағы тасқа тез орнады. Сонымен бітеді. Қаржыгер болып үйренбейді, туылады дейтініміз содан. Әкеңнің байлығын сақтағанмен сен бай болмайсың. Қаржы әлемі қауіпке толы. Аңшыға арыстан аулама, альпинистке шыңға шықпа деуге болама. Ең дұрысы ақылды тәуекел. Бірақ қадамың батыл болсын. Қарыз алуын алып, түнімен ұйықтамайтын адам қаржыгер болып әуреленбесін. Одан да тұрақты айлық алда жұмысыңды істеп жүре бер. Ал қарыз алып, іске осып, өзін сынап көрген адам, іске қосалатыныңша тағы қарыз алудан қорықпа. Ақшаны қолдана алатыныңа көзің жеткен соң, өміріңе жететін ақша жасауды ойла. Егер көп ақша тапқың келсе, жетінші қағиданы тыңда. Іске қосалатыныңша ғана қарыз ал. Жетінші қағида. Даму үшін қарыз ал, дақпырт үшін емес. Даму мен дақпыртты ажырата алмаған талай коммерциялық фирмалар күйреп кетті. Даму деген бизнес көлемін өсіру үшін болашаққа қарау. Дақпырт жұртты әсерлендіру ғана. Егер баспахана иесі жыл сайын жаңа заказ үшін баспасөзге 400 мың жоғалтатынын білсе, қарыз алып, баспасөз шығаруды түгел сатып алсын. Зергер әшекейді көп сата алатынын білісімен, қарыз алып көп бриллиант сатып алсын. Қарызға алынған ақша тиімді қолданылсын. Бұл болмаса, ақша түрлі залал әкеледі. Бизнес жасауға бізді пайда және мақтаныш апарады. Егер пайда үшін қарыз алсаң бәрі дұрыс. Мақтаныш үшін болса, бизнестің шаруасының біткені. Ақшаны қалай қолдансаң, солай азап не рахат аласың. Сондықтан даму үшін қарыз ал, дақпырт үшін емес. Герберт Кессон, Лондон, 1923 жыл.